Жыл өткен сайын ауа райы тосын мінезімен таңғалдырады. Түрлі экологиялық апатқа шалдықтырып, адамзат кесірінің салдарын алдына келтіреді. Бұл ретте өзен көлдердің тартылу мәселесі де тақырыптан тыс қалмайды. Жаһанда жетісу атанған Алматы облысы өлкеге тіршілік нәрін беретін жеті өзенімен, әсем көлдерімен танымал. Олардың бүгінгі ахуалы экорейт назарында. Бұл байлығымызды сақтап қалу үшін тиісті мекеме ұйымдар бұрыннан жұмыс істейді. Тек 2006 жылдан бері жұмысын күшейте түсті. Өйткені жыл өткен сайын көлдеріміз сарқылып, өзендеріміз тартылып барады. Оған түрлі себеп бар. Бастысы барымызды бағаламауымызда. Балқаш көлі үлкен тұйық су айдынына жатады. Аумағы бойынша Каспий мен Арал теңізінен кейінгі үшінші орында тұр. Ол теңіз деңгейінен 340 метр биіктікте жатыр. Ұзындығы 605 шақырымнан асады. Көлге ағып келетін судың негізін Іле өзені құрайды. Сондықтан батыс бөлігі тұщы, лайлы келсе, шығысы тұзды, таза көгілдір реңкімен көз тартады. Көлдің батыс бөлігіне Іле, шығыс бөлігіне Қаратал, Лепсі, Ақсу өзендері құяды. Айта кетерлігі, Балқаш жер бетіндегі ең көне көлдердің санатында. Ол Алматы облысымен қатар Қарағанды және Жамбыл облыстарының аумағында орналасқан. Балқашта ежелден мекендеген балықтың жеті түрі кездеседі. Бүгінде ол тізім 20-дан асып толыққан. Дегенмен көрікті көл табиғи кешен болудан қалып барады. Себебі айдыны ластанып, деңгейі төмендеп кеткен. Оған Қаратал, Ақсу, Лепсі өзендерінің суы көлге жетпей, суармалы егістіктерге жұмсалуы себеп. Тағы бір мәселе, бұрын Аягөз, Бүйен, Сарқан, Басқан өзендері Балқашқа құйып, оның табиғи су деңгейін сақтап отырған. Ал қазір бұл өзендердің бағыты өзгерген. Жер жәннаты болатын жеті өзен өңіктен жеті суда сол жеті өзеннің қадір қасиеті қалды ма? Біз оны қалған жоқ. Қалмай барады жатыр. Оны біз адамзат осы өңірдегі тұрғындар немесе бізбен шекаралас өңірдегі мемлекеттердің саясаттарында кеткен қателіктер салдарынан соның бәрінен әзір бұзғыншылыққа ұшырады. Эколог мамандардың айтуынша Балқаш енді бір 4 метрге төмендесе деңгейінен бір уақыт күнде бу қайнап кетеді. Егер Балқаш бу қайнатын болса, оның зардабы кезіндегі Арал қасіретінде арман болады. Өйткені осы бүкіл жетісі өңір шөл өткен алып кетуі мүмкін. Құм тасып кетуі мүмкін, тұз басып кетуі де мүмкін. Осы тұтас табиғат бүлінеді. Бұлай жалғаса берсе, Аралдың тағдыры Балқаштың да басына төнуі мүмкін. Мамандардың айтуынша, мәселенің өзегі Қазақстан мен Қытай арасындағы трансшекаралық өзендерді пайдалану келісімінің жоқтығында, көрші мемлекеттің келісімге қол қоймауында. Салдарынан еліміз Қытай жіберген суға ғана тәуелді болуға мәжбүр. Бұл жұмыстар бізде енді Іле өзеніміз енді трансшекаралық өзен болғаннан кейін Қытай жақтан бізге су мөлшері кей кезде азайып келеді. Сондықтан соны сақтау үшін бізде енді Балқаш ауданында ағдала отырғызатын массивіміз бар. Оған су жеткізуіміз керек. Қытай суармалы жерлерді кеңейтуге көңіл бөліп отыр. Бір жылдың ішінде суармалы егістіктің аумағы 2 миллион гектарға дейін көбейген. Ал Іле өзені Қытайдағы егістіктің қазіргі уақытта 1 миллион гектарын суарып отыр. Іленің суы жыл сайын азайып барады. Қазақстанға бұл кәдігіңгідей сезіліп жатыр. Ал Іле өзені болса, Балқашқа құятын судың 80% әкелетін арна. Балқашта аралдың кебін киюі мүмкін деп шырылдап отырғанымыз содан. Қазір Қазақ-Қытай комиссиясы бұл мәселе бойынша жұмыс жасап жатыр. Бірақ бәрібір де көп нәрсе көрші елдің қолында болып тұр. Анатолий Рябцев, Казгипроводхоз институтының директоры. Трансграничных. Қазір Балқаштың деңгейі төмендеп барады. Осылай жалғаса берсе, Аралдың күйіне ұқсас жағдай болуы мүмкін. Азия құрлығындағы үлкен төрт көлдің бірі бүгінде құрғаудың аз-ақ алдында. Бұл өте өзекті мәселе. Өйткені Іле мен Балқаш көлдері Қазақстан халқының 1/5 бөлігін, яғни 3 миллионнан астам адамды сумен қамтып отыр. Егер көл сарқылса, тұрғындардың барлығы басты тіршілік көзінен айырылады. Көл суы жылына 16 сантиметрге төмендеп жатыр, сондықтан жойылып кету қаупі бар. Балқаштың суы барған сайын азайып бар жатыр. Бұл енді біз жыл сайын Балқашқа барған кезде расында Балқаш сол қалпында тұра берген сияқты сезіледі. Бірақ та көлдің буланып кетуі өте тез ауқымда жүзеге асады. Мысалы, қазір Балқаштың суының азаюына себеп болып жатқан нәрсе нелер? Бұлар орманның оталуы, мұздықтардың еріп кетуі. Мысалы, қазір мынау Тянь-Шань таулары негізі Балқаштың негізгі Іле өзені арқылы
келеді, өзеннің негізгі арнасы Тянь-Шань тауларында мұздықтан келеді. Мысалы, қазір Тянь-Шань тауындағы мұздықтардың бәрі еріп, 1/3 бөлігі еріп кетті, 2/3 бөлігі қалды. Егер оның енді 2/3 бөлігі, 1 бөлігі еритін болса, өзен сарқылуы да мүмкін. Балқаштың суы тартылғалы балық саны азайған, егістіктерге де зиян тиіп жатыр. Салдарынан жергілікті ауыл тұрғындары өңірде мал асырау қиындап барады дейді. Жағдайдың алдын алу үшін облыс басшылары арнайы топ құрып, 2016 жылы жұмысын бастап кетті. Балқаш көлінің негізгі бөлігін құрайтын Іле мен Қаратал өзендерінің тармақтары тазартылып, бүгінге дейін ауқымды шаралар атқарылды. Қазір бүкіл жұмыс Қаратал мелиоративті механикаландырылған отрядтың бақылауында. Этот затор мешал всему живому. Жиналып қалған құм қайрандар өзендегі барлық тіршілікке кесір болды. Балықтар қырыла бастады. Салдарынан көктем мезгілінде су балқашқа жетпей қалатын болды. Нәтижесінде біз 200 шаршы шақырымға дейін толған батпаққа куә болдық. Облыс әкімінің назарына іліккен соң бұл жағдай 2014 жылы қолға алына бастады. Бүгінде біз ұзындығы 12 шақырымнан асатын канал қазып, балқашқа секундына шамамен 84 куб су жіберетін болдық. Алматы облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының мәліметінше 2019 жылы Балқаш ауданының Топар сағасын механикалық тазарту жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ Қаратал өзенінің сағасында да ауқымды іс атқарылды. Бұл жұмыстарға облыстық бюджеттен 396 миллион теңге бөлінген. Балқаш көлін құтқарып қалу шаралары мұнымен тоқтамайды. 2020 жылға табиғат қорғау іс шаралары жоспары бойынша облыстық бюджеттен 700-800 миллион теңге қаржы жоспарлануда. Бұл жұмыстар бюджеттен, облыс бюджеттен бөлініп, 4 жобаға бөлінген. Ол оның ішінде Топар сағасы механик тазалау және Балқаш ауданындағы Іле өзенінің Жиделі, Қосқызыл, Асубай тармақтарын тазалау. Бұл жобаға 350 миллион теңге, Топар сағасында 110 миллион теңге, және Қаратал өзенінің сағасын тармағын атырауына тазалағанға 150 миллион теңге жоспарлануда. Және Балқаш ауданында Нарын каналын арнасын механик тазарту жұмыстары. Бәрлігі сол Балқаш өзенін сақтау үшін, Балқаш өзенінің суы азаймау үшін жасалынатын нәрсе. Бүкіл ел болып, мен осы Балқашқа тәуелді, мен Қазақстан болсын, Қазақстанның көрші елдер болсын, осы мәселені қолға алып, құтқарудың шарасын қарастыру керек. Иә, бүгінгі күнге дейін Балқаш көлінің жойылып кету қаупін ескеріп, үкімет талқысына ұсынған арнайы мекеме жоқ. Экологтар да соңғы 14 жылда ешқандай кешенді зерттеу жұмысы жүргізілмегенін айтады. Ал Балқаш суының азаюы көлдің батыс және шығыс бөлігін қосатын Ұзынарал бұғазының жалаңаштанып көріне бастағанынан ақ алаңдатуы тиіс болатын. Қазір көпке білінбегенімен, уақыт өте келе бұл экологиялық қатерге әкеп соғуы мүмкін. Өкінішке қарай біз Балқаш көлінің көз алдымызда жойылып бара жатқанына куә болып отырмыз. Көлдің көлемі 4-5 метрге азайғанын айту күлкілі болуы да мүмкін, бірақ оның экологиялық сипаты жақын жылдары сезіле бастайды. Балқаш фаунасының өзгеруі айналасындағы тіршілік атаулыға кері әсерін тигізеді. Бұл еліміздің екі үлкен облысының аумағында тұрғындарды экологиялық апатқа соқтырады. Оның үстіне адамзат Арал теңізінің жойылу белгілеріне көз жұмып қарағандықтан одан айырылып қалды. Демек, бұл экологтар ғана емес, бүкіл көз ашық адам дабыл қағатын мәселе. Айжан Сқақова, география ғылымдарының кандидаты, экология проблемаларын зерттеу ғылыми зерттеу институтының қызметкері. Айта кетерлігі, соңғы 60 жылда көлдің аумағы 2000 шаршы метрге қысқарса, суы 2 метрге дейін төмендеген. Мәселені назарға алған мамандар былтыр Балқаш 2019 ғылыми тәжірибелік конференциясын өткізді. Онда Балқаш көлінің бүгінгі экологиялық ахуалы және оны жақсарту жолдары айтылған. Сонымен қатар отырыста Іле, Алакөл бассейндеріндегі кемшіліктер де тілге тиек етілді. Нәтижесінде биыл халықаралық форум өткізу көзделіп отыр. Бұрын дәрігерлер білмеген аурулар пайда болып жатыр әр аймақта. Соның бірі осы біздің Балқаш аймағы, Балқаш өңірі. Мен өзім маман ретінде ойлайым, мынау дүниежүзілік тәжірибе биосфералық қорықтар жасау. Адамның санының көбеюі, содан кейін тіршілік ортаның өзгеруі тікелей Балқашқа да әсерін көрсетіп жатыр.
Балқашқа қосылатын Іле өзенінің орны бір төбе. Өйткені Балқаштың ернеуінен төмендеуіне ежелден бері осы Іле суының тоқтаусыз қосылуы себеп. Алайда Іленің өзі бастауын Қытай елінен, анығын айтқанда Тянь-Шань тауынан алатын Текес, Күнес атты өзендердің қосылуы. Әуелгі нүктесінен бері қарай 1439 шақырымға созылатын арналы өзен Қазақстан шекарасына жеткенше Шыңжан өлкесін шолып өтеді. Оның Қазақстан аумағындағы ұзындығы 802 шақырым шамасында. Сондықтан Балқаш проблемасының туындауына көрші елде жауапты. Қытайдағы халық санының өсуі Шыңжан аймағындағы тұрғындар үлесінің артуына да ұласып отыр. Сол себепті аймақтағы егістік шаруашылығы мен өндіріс орындарының көбейіп, суға деген сұранысты ондаған есеге өсіріп жіберген. Бұл үледен аққан суға түсетін артық салмақ. Балқаштың төңірегінде айналасында 4 облыс: Шығыс Қазақстан, Қарағанды облысы, Жамбыл облысы, Алматы. Қытайдың да үлкен жері бар. 80% суды апарады Балқашқа. Қазір су азайып баратыр. Қытаймен де келісу керек су туралы. Балқаш көлін құтқару бүгінгінің басты талабы. Өйткені Арал мен Балқаш сынды су экожүйелерінен айырылу Қазақстанды ғана емес, Еуразияны бұрын соңды болмаған экологиялық апаттың ошағына айналдыруы мүмкін. Ғалымдардың айтуынша, елімізге Қытай арқылы ағып келетін судың 2020 жылғы мөлшері 81.7 шаршы шақырым болса, 2030 жылы бұл көрсеткіш 72 метрге дейін азаюы мүмкін. Ал бұл көп мәселенің шешімі көрші елдің қолында екенін аңғартады.